бақыт іздесең, бақыт мешіттің сыртында емес, бақыт мешіттің ішінде ғой деді. Өзіңіз ойлаңызшы, жаңағы сөзден кейін менің тұла бойым бір дүрсіл көндіргендей болды. Содан бері міне имандылыққа бет бұра бастадым. Өмірдің ағы мен қарасын ажырата білдім. Бір күні Құран кітаптың қазақша аудармасын оқып отырсам, ішінде Аллаға шүкір етіңдер деген сөздерді естістірдім. Иә, Әл-Ғимран сүресінде Аллах шүкір етушілерді сыйлайды делінген. Егерде мен осы күніме шүкіршілік етсем, бүкіл әлемдерді жаратқан адамдар емес, бүкіл 18 мың ғаламды жаратқан Аллах тағаланың өзі мені сыйлайды екен. Бұл не деген мәртебе, бұл не деген қуаныш деп төбем көкке жетіп. Содан бері әрбір сәтіме, әрбір уақытыма шүкіршілік етем. Шүкірлік деп отырсың да, бауырым. Бірақ сен мұның пайдасын қалай көріп жатсың? Алла саған не берді? Қызықсыз аға, мен сол көлік апатынан аман қалдым. Мен тірі қалдым. Бұл бір. Сонан соң жұтқан ауамызға, мына жарық дүние, ата-ана бауырларымызға қалай шүкір етпейсің? Соның барлығы осы дүниенің үлкен бір сыйы емес па? Қазір 5 уақыт намазым түгел, иманды жарым, әкешімде еркелететін жұпаристі сәбилерім бар. Ал сенің баспанаң бар ма? Жоқ. Әзірше жатақханада тұрамыз. Бірақ жер ап қойдым. Алла қаласа, үлкен зәулім қып үй салам. Алла сәтін салса келеді. Қазақ атамыз бекер айтпаған, адамнан сұрағанның 2 көз шығады, Алладан сұрағанның 2 бүйірі шығады дейді. Әрекетін жасасам, Алла берекетін беріп қояды аға. Кешіріңіз аға, мен уақыт болып қалды. Бала шағама қыдырамыз деп уәде беріп қойғам. Сол кісілерге барым керек. Ренжімесеңіз, сізбен бір суретке түсіп алсам бола ма? Рахмет аға, сіз нағыз чемпионсыз. Жоқ, бауырым, сен чемпионсың. Жоқ аға, сіз чемпионсыз. Сіз елге керек адамсыз. Сізге қарап жастар еліктейді аға. Мына адам мүмкіндігінен шектеулі болып арбаға таңылса да, өзін толыққанды адамнан да бақытты сезінеді. Ал менің жоқшылық деуім мүлдем дұрыс емес екен. Алла тағала тек шүкіршілік еткендерді ғана жақсы көреді ғой. Сәл болмағанда жүрегім тасқа айналуға сәлақ. Я Құдай, кешіре көр пендеңді. Я Құдай, кешіре көр.